Халықты әлеуметтік қорғау мемлекет алдындағы үлкен міндет. Өңірімізде кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасы белсенді түрде жүзеге асырылуда. 45 мың адам жұмыспен қамтылып, 200-ге жуық жас кәсіпкерлер бизнес бастау арқылы шағын несие алған. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша елімізде кәсібін бастап, өз ісін дөңгелетем деген тұрғынға 5 миллион теңгеге дейін жеңілдетілген несие алуға болады. Бұл мүмкіндікті біздің өңірде 199 жас кәсіпкер пайдаланған. Соның бірі Азамат Мұсабаев. Ол өз бизнесін қабілетіне қарай икемдеген. В этом году, в 23 году, в мае месяце я кредитовался. Осы жылы жас кәсіпкерлерге арналған бағдарлама бар екенін естіп, мамыр айында өтініш бердім. Маусымда өтінішім қабылданып, мемлекет кәсіп бастауым үшін 4 миллион теңге несие берді. Ол қаржыға автобөлшектерді сатып алдым. Жалпы кәсібім автокөлік, оның бөлшектерін жөндеу әрі сату болып табылады. Қазір көршілес Ресей, Қырғызстан елдерінен шыққан көліктерді құрап сатумен айналысудамын. Кәсіп қылудың қыр-сыры өте көп, тек кәсібің өзіңе ұнауы керек. Сонда бастаған бизнесің алға басып, сұранысқа ие боласың, дейді Азамат Мұсабаев. Жас кәсіпкер елімізде жастарды қолдайтын жобалардың артуына риза. Бұл саланы кәсіп етіп жүргеніме бір жылдан асты, бірақ мемлекеттік несие туралы осы жылы ғана естідім. Достарым кеңес беріп, кәсібіме қолдау білдірді. Мемлекет басшысына осындай керемет жоба үшін рахмет айтам. Шыны керек, жұмыс істеймін деген адамға мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан көмек аз емес. Өңірде жұмыс орындарын ашу, жұмыспен қамту, кәсіпкерлікті дамыту қала экономикасы мен әлеуетінің алға жылжуына септігін тигізетін басты фактор. Мемлекет жас кәсіпкерлерге төмен пайыздық мөлшерлемелі несиеден бөлек ақпараттық кеңес, кәсіпкерлік негіздерін оқыту курстары, грант беру сияқты тиімді жобаларды ұсынып келеді. Ақбота Дүйсенбай, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.